Қайырлы күн оқушылар. Бүгінгі география пәні сабағындағы 9 сыныпта өтетін тақырыбымыз ғылыми техникалық революция. Бұның мақсаты ғылыми техникалық революцияны меңгеру, анықтау, Қазақстан Республикасының индустриялық инновациялық бойынша танысу, білу мақсатында. Яғни ғылыми техникалық революция дегенді оқушылар қалай түсінеміз? Сонымен ғылыми техникалық революция дегеніміз не? Ғылыми техникалық революция 20 ғасырдың екінші жартысында басталды. Ғылыми техникалық революция дегеніміз ғылым мен техниканың бірегей бір-бірімен сабақтаса отырып, ғылымды өндірістік дамудың жетекші факторына айналдыру арқылы өндіргіш күштерді түбегейлі өзгертіп, сапасын күрт жаңарту. Ғылыми техникалық революцияның 18 ғасырдағы үш революция, бірінші революция өндірістік революция, бу машинасын ойлап табумен байланысты болды. Екінші революция электрлік жүйенің дүниеге келуі, электрлендіру басталды. Үшінші революция бұл тек өндірістік қана емес, ғылыми техникалық революция да болды. 1940 жылдың ортасында ғылыми техника екеуі бір мезгілде өзара байланысты. 20 ғасырда 80-90 жылдарында дамыған елдерде ғылыми техникалық революция қазіргі тармағы дүниеге келді. Ол 4 құрамдас бөлігі бар. Бірінші техника мен технология, ғылым, өндіріс, үшінші, төртінші басқарудан тұратын құрамдас бөлігі болып саналады. Ғылыми қызметкерлер мен ғылыми зерттеу институттарының саны жөнінен көзге түсетін елдер Америка құрама штаты, Жапония, Германия Федерациялық Республикасы көзге түсе бастады. Ғылымды көп қажет ететін өнімдерді сыртқа шығаруға басымдық ие елдер Америка құрама штаты, Жапония, Ресей, Болгария, Франция сияқты тағы басқа елдер пайда болды. Ғылыми техникалық революциялардың негізгі белгілері: қазіргі заманғы ғылым өндіріс пен қызмет көрсету салаларына күрделі техника мен технологияларды енгізу арқылы оларда ғылымды көп қажет ететін мүлде жаңа салалардың дамуына негіз болды. Ғылыми техникалық революцияның бірінші белгісі ғылымның аса қарқынды дамуы нәтижесінде тікелей өндіргіш күшке айналу болып табылады. Ғылым мен техника саласындағы жұмыс істейтіндер саны жөнінен Америка құрама штаты, Жапония және Германия жетекші орын алады. Әлемдегі аса ірі ғылым қалалары бойынша зерттеу мекемелері мен университеттер санына тоқталатын болсақ, Жапонияда ғылыми зерттеу мекемелері 52 саны болатын болса, Болгарияда 49, Америка құрама штатында 40 болатын болса, Францияда 26, ал Ресейде ғылыми зерттеу мекемелері мен университеттер саны 21 болып саналады. Сонымен қатар жоғары дамыған елдердің сыртқы саудасында ғылымдарды көп қажет ететін өнімдердің үлесі жоғары. Мұндай өнімдердің 90%-дан астамы үлкен жетілік елдерінде өндіріледі. Ғылымды қажет ететін сыртқа шығаратын жетекші елдерге тоқтап өтетін болсақ, мысалы, авиация техникасы бойынша Америка құрама штаты бірінші орын, Германия екінші орын, ал Ұлыбритания үшінші орын. Телекоммуникация жабдықтары бойынша бірінші орында Жапония, екінші орында Америка құрама штаты, үшінші орында Германия. Сандық бағдарлама бойынша басқарылатын станоктар бойынша бірінші орында Германия, Жапония екінші, Америка құрама штаты үшінші болып саналады. Ғылыми техникалық революцияның екінші белгісі өндірістік техникалық базасын түбегейлі өзгеруі. Ғылым мен білімдер мен жаңалықтар негізінде дамитын техника мен технологияда өндіріс тиімділігі және еңбек өнімділігін арттыру мақсаттарында көзделеді. Робот жасау өндірісі бойынша ең үлкен паркі бар елдер Жапония, Америка құрама штаты, Германия, Италия, Франция, Корея Республикасы. Мысалы, дүниежүзілік өнеркәсіптік роботтар паркінің 45%-дан астамы Жапония үлесіне тиеді. Онда өңдеу өнеркәсібіне қызмет етуші 10 мың жұмысшыға 330 робот жұмыс істейді. ақш-та жұмыс істейтіндер әр 100 адамға 70 компьютерден келеді. Технологиялық парктер және технополистер ғылым мен техника штасуынан Батыс Еуропа елдеріне технологиялық парктер қалыптасса, ал Жапонияда технополистер деп аталатын ғылыми өндірістік кешендер пайда болды. Дүние жүзінде 300-ге жуық технопарктер бар. Қазақстанда 10 технологиялық парк жұмыс істейді. Олардың 60% Алматы, Астана, Атырау және Қарағанды қалаларында орналасса, қалған орташа немесе кіші қалалар
қалаларда құрылған. Мысалы, Өскемен, Орал, Степногор, Приозерск, Байқоңыр қалаларында. Жаңа техника мен технологияның өндірістік аумақтық құрылымы тоқталып өтсек, бірінші орында Жапония, екінші орында Америка құрама штаты, Калифорния штаты, Батыс Европа елдері, Германия, Франция, Италия, Ұлыбритания, Қытай, Канада. Алтыншы орында жаңа индустриялы елдер: Оңтүстік Корея, Сингапур, Гонконг, Тайвань, Таиланд, Малайзия, Индонезия. Жетінші орында Бразилия, Аргентина және Мексика. Сонымен қорытындылай келе, ғылыми техникалық революция біртұтас жүйеге айналған қазіргі заманғы дүниежүзілік шаруашылықтың құрылымына жан-жақты ықпал етеді. Соның нәтижесінде кейбір дәстүрлі салалардың дамуы бәсеңдеп, керісінше ғылымға негізделген жоғарғы технологиялық салалардың маңызы артуда.